Енді белдесулер бірінші енді Шаймерден Бегәділ деген баламыз күресті бірінші кездесуде. Ол ішке орай мынау бізде партер деп айтады ғой, төрт тағандап күресу. Сол бір кішкене қателік жіберді, ауырту әдісімен жеңіліп қалды. Өкінішке орай ол балаға да үміт қойып отыр екен осы 73 кг-да. Енді мынау Жансай Исмағұловқа келетін болсақ, өте жарысты жақсы бастады. Европа чемпионы туалды, косовалық балуанды. Жапондық балуанмен енді өздеріңіз көрдіңіздер белдесуді. Енді бір асыра қатты енді бір төрешілік бұрмала болған жоқ, бірақ енді бір ескерту беруге болатын еді жапондық балуанға. Енді өкінішке орай Жансайға берді ескертуді жапондықтың орнына. Енді жаңағы монғол палуан енді тактикалық тұрғыда бәрі дұрыс дайындалып шықтық, но енді бірақ мынау захват үзу дейді ғой бізде әдісі, соған қарағанда енді кішкене физикалық тұрғыда енді сәл монғол палуан енді кішкене басым болып кетті. Жансай енді кеш қимылдады өте осы белдесудің соңына таман. Басынан бастап күрескенде әлде қалай болар ма еді бұл белдесу? Хамза Дидар құдай қаласа бірінші Мозамбика палуанымен шығады. Екінші кездесу 2016 жылы Рио олимпиадасының чемпионы Халмурзаев Хасанмен шығады. Бірақ біз ойлап отыр қазір Жансай Дидар қазір өте жақсы күресті Азия ойындарында. Әлемдік бірінші орында тұрған палуандарды ұтып алды. Енді Дидарға қатты сенім артып отыр. Олимпиада чемпионы болса да біз Дидар ұтады деп үлкен үміт артып отыр Дидарға. Енді екінші палуанымыз Халқаманұлы Азиз кореялық палуанмен шығады. Енді құдай қаласа Азизімізде жақсы дайын ол күреске. Екі балдарымыз да дайын болып тұр ертеңгі күреске, құдай қаласа.